Нөмір 29-шы Фариза Оңғарсынова атындағы 3-ші М сынып оқушысы Құдуарова Самиға. Елбасы туралы өлең. Авторы Ғалымжан Айшолпанов. Қазақстанда мемлекетті басқарған, жұлдыз болып жаңа жолға бастаған. Елбасымыз Нұрағаның арқасы, жеткеніміз мұраттарға аңсаған. Уықтардай жиып бірге ұстаған, бір шаңырақ астындағы халықты басқаруда ата заңды ұстанған. Елбасымыз нағыз біртуар адам, жетекші болған тәуелсіздік аларда, сара жұлдыз салып берген халыққа, қиындықты төтеп берген Елбасы әрқашанда қазағымның мақтаны. Қазір міне көркейіп тұр бас қалам, тыныштықта өмір сүрер әр адам. Елбасымыз, алғыстарым көп менің, алға қарай бастай берсін нық қадам.